Ассаламу алейкум, достар, бартырызды келіп қалған Рамазан, яғни Рамазан аймен құттықтайым. Рамадан дейді түркі тілдес түріктер, Рамазан дейді қазақтар, және де арабты арабша тоже болмын Рамазан. Короче, Рамазан аймен құттықтаймын. Кім оразаны ұстаймын деп ниетпен бүгін сәресіне тұрған адам бар болса, ниеттеріңіз қабыл болсын. Алла сабыр беріп, басынан аяғына дейін жаңағындай ұстауға күш қуат берсін дейді ол. Кстати, өтіп кеткен наурыз мерекелеріңізбен тоже бізді ақмол болсын. Free Fire-да бәрі сүтті болсын. Демекші, Free Fire-да жаңа обновление шықты. Кеше мен стрим жасай алмадым, өкінішке орай. Питомистарды вообще алып тастапты, қараңыздар, мына жерде питомистар вообще жаңа пресеттер пайда болыпты. Әрбір пресетті енді қараңыздар, любой режимға можно нетуге дейді ол. Мысалы, бір пресет ол чисто КБ-ға қатысу, екінші пресет чисто БО-ға қатысатын, үшінші пресет чисто ультиматумға қатысатындай өте ыңғайлы. Және де әрбір пресетқа питомистар енді байланатын болады. Персонаж, кез келген персонажды енді золото арқылы, енді алмасқа сатып алу керек емес, золото арқылы сатып аласыздар. Сондықтан алок, шмалок бітті, енді алокты да бәрінде өздеріңіз аласыздар, мен түсінігім бойынша. Блин, мен қазір көре алмаймын, өкінішке орай. Но, по-моему, солай сияқты. Иә, міне қара, 10,000 алмаз. Енді алып, подари алып деген ондай тема болмайды. Яғни персонаждар сатып алған кезде сразу уже 6-шы левелмен көтерілген болып сатып аласыздар. Ол өте жақсы, өте керемет. Персонаждардың пробуждениесі енді кішкене оңайырақ болады. Оны әлі мен түсінбедім қалай істейтінін. Жалпы онымен ойнайсыңдар, сосын нетесіз. Короче, бұрынғыдан оңай болады пробуждение жасау. Содан кейін жаңа персонаж Орион дейді. Вот мен Орионды таба алмадым. Ол Орион қайықта, достар. Жаз жеріндеші, мүмкін мен оны көріп тұрған жоқ шығармын, что-то не понял, честно говоря. Содан кейін жаңа пробуждениелер шықты. Ол Альваран пробуждениесі. Енді ол граната лақтырған кезде ол бір граната емес, бірнеше граната жан жақ ұшады. Короче, хаос болады. Короче, командалардың бәріне урон жасай аласыздар. Блин, прикольно, көреміз, көреміз. Бірақ олардың урондары кішкене аздау болуы тиіс. Ксандраны өзгертті, Отзоны өзгертті, Дашаны өзгертті, Фортты өзгертті. Форт енді бұрынғыдай, по-моему, зонаның сыртында хп уже басқаша желінеді, сондықтан Фортты енді зонаның сыртында кішкене қолдану ыңғайсыз болады. Алукты да өзгертті. Алук енді алуктың ритмі, лови ритм, мына бір секунд ішінде 5 хп емес, 3 хп енді қосады. Восстановлениесін кішкене бірақ азайтты. Енді кішкене алукну білмеймін, мүмкін чуть почти 2 есе ғой, 5-тен 3-ке 2,5-ға түседі, 2 есе болушы еді. Сондықтан алуды кішкене нерф жасады шынымен керек. Кстати, КБ-да королевский битваларда заданиялар қосты. Супер возрождение деген пайда болды. Мысалы, бұдан бұрын сіздер достарыңыз көтерген кезде ол тек қана пистолетпен түсетін болса, енді супер возрождение 600 монетаға сіздер жаңағындай возрождение жасаған достарыңыз екінші бронямен сразу юмпикпен мысалы пайда болады. Ол уже жақсы, яғни оның уже бронясы и қаруы болады, достар. Бір жағынан ол топ, өйткені пистолетпен кейде соңғы зоналарда пистолетпен жүресің, бишара ол пистолетпен юспикпен атысып. Карталар, БО-да карталар өзгерді. Там мельница, мельницалардың жаңағы позицияларын, екі команданың позициясын өзгертті, өйткені слишком не болды. Починки да тоже өзгертті, кстати. Вышкаларды өзгертті, достар. Вышкаларды өзгертті ма? Мен шыны керек ойында әлі көрген жоқ, но вышкаларды өзгертті дейді, қазір көреміз әлі. Жаңа режим пайда болды дейді. Битва питомцев. Мен шыны керек оны көріп тұрған жоқпын, но говорят, иә, говорят, болады дейді. Және де тройной ультиматум пайда болады, яғни үш адам ультиматумда, короче, ну бір-бір адамнан үш қарсылас болады, короче, бір-бір, каждый сам за себя дейді. Немесе екі-екі, бір команда, мысалы екі команда, дуодан үш дуо болады ультиматумда. Вот это уже интересно дейді. Ол аласа қызық болады деген ойдамын, бірақ әлі шыққан жоқ. Еще бір кубок ультиматумда бір кубок пайда болды. Короче, ультиматумды кішкене развивать етіп жатыр Гарена. Ол шыны керек жақсы, өйткені ультиматумды ну кішкене свежо дейді ғой, свежа кішкене жақсы көреді біздің подписчиктер. Міне полигонда енді біз екі адам, прикинь. Чего? Да ты шо, полигонда қараңыздар, жаңа не пайда болды. Оған еще более реалистичный, да, именно уже кәдімгідей броня нет, хп, даже қараңыздар, хп на бәрін өзгертуге болады екен. Мынау мысалы неподвижный ғой, анау подвижный болып тұр. Прикольно. КБ рейтинг и БО рейтинг там, жаңағындай альпылар қосты. Енді керісінше чистилищені алып тастады. Енді бізде Бермуды, Некстера и Альпы болады.
енді лоббиді жазуға болады, лоббиді жазуға болады дейді. Настройкада дейді ол қайда? Индикатор. Енді сіздерге гранат лақтырған кезде, сіздер жаққа, ну, қарсыластарыңыз лақтырған кезде индикаторды уже ертерек көресіздер, и дыбысын жаңа гранаттан қай жақтан қыздырып атқанын ертерек тыңдайсыз, естисіздер, и индикатор болады қай жақтан ұшып келетінін. Сондықтан енді гранатадан аса өлетін адамдар азаятын шығар деген ойдамын. Кейбір қаруларға оптимизация жасады, мысалы M14 чипованыда -5% скорострельность азайтты, скарға -3% азайтты. Зачем скарға азайтындар? И фамасқа уронды 1-ші жылы 8, 2-ші жылы 3-ші жылы 15% көтеріп тұрсады. AC80-ге +20 урон қосты, ема, эффективный дальс хедшота -20 градус. Все, енді алыстан, бірақ хедшот беру кішкене қиында олады -20%. Ястребка то же самое азайт пистады. Ястреб пен AC80-ға енді алыстан хедшот беру кішкен қиындау болу мүмкін. Двустволка M1887 уронды 10% азайтты, дальности 25% азайтты. Достар, чего? Серьезно? Ай-яй-яй, окей. M500-ді тоже хедшот дальнисын 20% азайтты. Прикинь, енді M24 бізге стенка арқылы атады, барыт сияқты. Я, достар, M24 енді барыт сияқты атады, бірақ 40% урон береді стенка наржанды 40%. Нормально. Катана мен стенканы сындыру кішкене урон берді, және де бита скорость передвижения 5%-ға қосты. Битамен тез жүгіре аласың, прикинь. КБ-да и БО-да енді 3 костер емес, 2 қана костер қоя аласыздар. Және де олар ХП-ның ішіне аздау береді. Және де түрлі не запастар БО-ға да түрлі нелер беретін болды. Мысалы БО-да енді точ-точ ящик с броней, жетон охотника, карта с хроны сияқты оларды қолдануға болады БО-да. Олардың, короче, олар түрлі нелер, функциялар береді, атрибуттар. Кстати, оны пайдаланып көріңіздер, өздеріңіз БО-да алып көріңіздер, түрлі нерсе жасауға болады екен. Вообще цел командаға даже неше түрлі аптечка, там противогаз каждыйына беруге болады. Короче, жестко көріңіздер. Содан кейін сіздер дос, мысалы дуо досыңызбен бірге, да, отрядқа қосылсаңыз и голосовой чатта бірге отырмас үшін чисто групповой чатқа ауысуға болады. Екеуін ғана бір-біріне естисіңдер, солай істеуге болады екен ойында. Ол өте ыңғайлы, өйткені барлығы енді отрядпен ойнамайды. Мысалы 3 адам бір команда болса, бір адам левый болса и онымен сөйлескілеріңіз келмесе, онда групповой чатта отыруға болады. Ол жалпы басқа ойындарда бар. Прифайрнинге оны бір жаңаны қосып атыр, ол қызық екен жалпы. Содан кейін больше нельзя перепрыгивать стены, дейді. Вот соны мен білмеймін, вот соны тексеріңіздерші, достар, комментария жазыңыздаршы. Енді стенкаларды қойған кезде там не кішкене вышкадан неден стенкаға тұрып там или подсадка дегендер, буст дегендер стенкамен бар ғой, Катарина жақта. Енді стенканың үстіне кіріп, ну мында жазылып тұр, солай мен білмеймін, тексеріп көріңіздер. Стенканың үстіне шыққан кезде жаңағы секрем дегенде, стенкадан секрем дегенде, ладно, жүрі, окей. А стенкадан ары қарай секіру кнопкасы істемейді, прикинь. При нажатии на кнопку прыжка появляется уведомление о том, что прыжок не разрешен, дейді. Блин, мен білмеймін, көру керек. Так қандай джекпоттар шықты, кстати. Мынаны, кстати, мен айналдырған жоқпын, давайте айналдырып тастайық. Мынаны таңдаймын әрине, мына жерден. Ну, лутбокс прикольный, чем рюкзак меніңше. Так, все, лутбокс түсті. Так, отлично, эмоции топ. Ты, блин, жаңа наборлар топ, мен көрдім. Блин, красивый куртка. Шалбары тоже прикольный, кроссы норм. Притча, кайф. Но тоже куртка, кожак, прям бандита сделала. Кетик подарок, Тимис, да? Джипс без пайс, ну окей, давай алуэкнан. Сразу алуамз, окей, дип, тогда келесы. Сикси пайс, нормас. Нормас, 199 алмазға, ема. Так, кеттік тағда. 60%, аз әрине. Так, ну давай мынаны алсақ жәйт. Магический кубқа мыналар, менде бар, кстати, сіздерде жоқ болса, мына индейстарды алуға болады. Жетондарға мынандай набор шықты, бита и мяч деген, прикольный. Алуға керек, бита и мяч. Мынандай тоже, мынау вообще кайфовый, қарындар. Прям әдемі. Осы жол екі набор қосқандарына әрине қуаныштымын. Так, әрине тездетіп ала аламыз. О, сила луны деген абна, кстати, ивент шықты. Календарь событий, қараңыздар. Бас, анау, мынау, стенка. Нихера себе, мынаны бәрін тегін береді, кстати. О, ну ты че, мыналарды тегін беріп отыр. Береді, достар, қараңыздар. 5 күн кіру.
мынаны теңбейді, мынаны теңбейді, мынаны теңбейді, базар жоқ, базар жоқ. Мынаны да теңбейді ма? Е, доска, заходи, главный день ба? Жоқ. О, ручный фолиант. Міне жаңа фолиант шығады, бірақ ол әлі жабақ. Руны земли дейді. Қараздыр, мынандай лутбокс, прикольный, әдемі. Мотоцикл, мотоцикл, ну, такой себе. Максимальная скорость, бр, прочность, прочность, прочность. Плюс ика прочность, хорошо. Так, рюкзак. Че, рюкзак, понял. Так, коса. Воу. Это что это? Это паранг? Это катана? Был катана, достар, катана и бэт, катана Дима. Ноджи. Че это? Гроза? Или... Да, гроза, достар. Или аукпа. Аукпа? Гроза вроде же. Или аукпа. И скорострельность точно. Достар, джаза знаешь, но грозома или аукпа? Блин, так, это что же? Эмоции. Шах. Фа. Ага, у нас на эмоции арцмёч, хазамис. Так, стенка, ну, стенка, окей. Ну, такой себе фолиант, окей. Так, а, давай тренд тардагурик. Вот, тренд тардагурик. Тренд глиз фри. Опа. Опа. Так, мунандай набор, значит, шығады. Человек-ананас. Очки бренда. Очки бренда. А, ты че? Достар, уже алға болады, қараңыздар. Мынау фрути-лути какой. Ема, банан. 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 Банан юбка? Чего? Так, басына шапка куаламен. Так, мынау болды да, по-моему? Болды. Ема, лутбокс, қараңыздар. Золотой туалет, прикольно. Вот мынау бар е. Блин, прикольно, прикольно. А, мынаған қосты ма? Қараңыздар, потышыл қосты ма? Или, я, қосты нью деп тұр ғой вроде. Или мен көрген жоқ ма, просто, достар, жазындаш комментарий. Чё за спортивка, чё за физрук? Рюкзак, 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 доска, моцк. И еще один рюкзак. Блин, достар, рюкзак, тарс, зачем рюкзаки нужны? О, какой-то, достар, алдыңыз нормально? Мэ, мынау не ұқсайды ғой. Metal Gear Solid ха, ұқсап кетті ма, бір бәлеге ұқсап кетті ау чё-то. Мына жерде не бар сонда? Чё это, доска? Чё? Откуда? Қай жақта болды ол, бролар? Опа, нихера, прическа прикольная. О, ничего себе. Ангельский рюкзак. Сетке баға беріңіздер, лайк басыңыздар, ана тіркеліңіздер. Ертен алса технобро рубрикасы шығады. Бұдан бұрынғы видеодағы 5-20 алмазды кім ұтқанын айтатын боламын. И сол видеода тағы да 5-20 алмаз ойнатамыз. Және де конкурс уже скоро, достар, скоро. Мен сізге айтамын, сіздерге айтамын, неге мен созып жүргенімді алса сол видеода айтатын боламын. А, достар, я осылай жалпы обновление ұнады ма жоқ па, жазыңыздаршы комментарияға. Мүмкін мен обновление жайлы тағы бір демелерді өткізіп алдым. Өткізіп алсам комментарий жазыңыздар, мен мақылық болып білмей жүрмейін дейді. Егер білсеңіздер жазыңыздар, мен болсам осымен аяқтаймын, сау болыңыздар. Пока-пока.